Аймақта саяси қуғын-сүргін құрбандары жазасын өтеген бірнеше жеке лагердің орны анықталды. Бір ғана Зеренді ауданында осындай 4 лагер табылған. Бұл жерде құрбандарды ақтау жөнінде құрылған өңірлік жұмыс тобының мамандары тақтан. Айталық, былтыр президент жарлығымен әр облыста осындай жұмыс тобы құрылған болатын. Бұдан бөлек аудан орталығында осы тақырып аясында халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шараға республикаға белгілі тарихшылар мен шетел ғалымдары қатысты. Арнайы құрылған жұмыс тобының сапары Зеренді ауданына қарасты үлгілі ауылының маңындағы дәл осы жерден басталды. Бұл жерде жеке лагерлік бөлімшенің орны және офицерлік құрамының осындай зираты сақталған. Айталық, арнайы құрылған комиссия бір жылдан астам бұл мақсатта жұмыс істеп жатыр. Осы уақытқа дейін Зеренді ауданы бойынша 4 жеке лагерлік бөлімшенің орны табылған. Жергілікті ақсақалдардың айтуына қарағанда, бұл лагер 1936 жылдан бастап 52-53 жылдарға дейін жұмыс істеген көрінеді. Жалпы адамдардың айтуына қарағанда, бұл жерде 2000-ға жақын адамдар сотталған. Негізінен бұл жерде сотталған адамдар саяси тұтқындар, мұғалімдер де болған, одан кейін ауыл председательдері бірін-бірі көрсеткен, содан кейінгі маңа бір уыс бидай үшін сотталған адамдар да осында отырған көрінеді. Алдағы мақсатта бұл жерге 31 мамырына дейін басына ескерткіш тас орнату және де осы жерде жазықсыз сотталған сотталушылардың тізімдерін анықтап оларды реабилитация жасау. Алдағы мақсаттарымыз. Өлі разы болмай, тірі байымайды халықтың санасына сіңіп кеткен бұл тіркес осы жұмыстың басты мақсат іспетті. Тарихи орында келген жұмыс тобының мүшелері арнайы белгі орнатып, қайтыс болған құрбандарға құран бағыштады. Осы жерде болған лагерлер уақыт өте ұмытыла бастаған. Соны біз ел аузындағы әңгімелер мен көз көрген азаматтар мен сол кезде мысалы Ресейден жер аударылып келген бала болып, кішкентай бала болып сол лагерлерді көзбен келген, көзмен көріп сол лагерлердің орнын көрсетіп, кімдер сол лагерде қызмет етті, кімдердің ұрпақтары бар деп сол кісілердің жаңағы лагердің басшысының жаңағы қызының метрикасын дейміз, мысалы туу куәлігін қарап, соның орнын анықтап, сосын Қарағандыдағы архивтікке, мұраға архивке барып, ол жақтан құжаттарды көріп, осы жаққа жер аударылған деп, ол кезде Қарағанды облысы болды ғой. Сонда осы Қарағандының Карлактың филиалдары болған, ОЛП Тредит, жаңағы отдельный лагерінің пункті, жеке лагерь бөлімшесі. Міне осы жерде көптеген азаматтар бірнеше жылдар бойы, 30 жылдар ашылған лагерь, Сталин қайтыс болғаннан кейін, 2 жылдан кейін ғана жабылған бұл лагерлер. Ұрпақтары шығып жатыр, әрине. Сол жаңағы ұрпақтарын қарастырып алып, сол жерде жергілікті халықтан жұмыс істеген азаматтар қаншама адам тапты. Стрелок дейді мысалы, иә, қаншама жаңағы отырған азаматтардың ұрпақтарын тауып жатырмыз. Қазақ атамыз айтқанда, өлі разы болмай, тірі байымайды дейді. Міне сондықтан ең бірінші осы жаңағы лагердің болған орындарына барып, лагердің орнында мынау қайтыс болған адамдарды жерлеген жері бар екен, лагердің орнына жаңағы тақта орнатып, қайтыс болған зираттың басына барып, құран оқып, міне бауырымыз отыр, осы ауданың имамы, міне Хамза бауырымыз құран оқып бағыштап, міне соны іс-шараны атқарып келдік, міне түске дейін, енді міне түстен кейін республикалық деңгейде осындай іс-шара өтіп жатыр. Менің енді баяндамам негізі жастарға арналып, мынау үлкен адамдар біледі деп ойлаймын, енді бұл жастардың мынау кеңес үкіметі орнағаннан кейін діни адамдарды неге қудалады деген бағытта. Енді өздеріңіз тарихтан жақсы білесіздер, 17 жылы мынау ақпан айында революция болғанда бәріне түсінікті болды. Бұл патшаны тақтан құлатып, халық өз қолына билікті алды деген. Енді парламенттік жолдан бола ма, мына оқушылар жақсы білесіздер, иә, уақытша үкімет құрылды. Ақ пен қызылдар болып, азамат соғысы басталып кетті. Бірақ қазан төңкерісі болғанда, 25 қазан, халық түсінбей қалды, бұл не екінші төңкерісі деп. Кім кімді төңкеріп құлатып жатыр, не болды? Саяси қуғын-сүргіннің салқыны Башқұртстан мемлекетінде айналып өтпеді. Зұлмат жылдары бұл елден 50 000-нан астам адам айдалып, атылып, жеке лагерлерге жіберілген. Бұдан бөлек Уфада атақты Сергеев зираты бар. Бұл 1930 жылы атылғандарды көметін орын болған. Зиратқа жерленгендердің нақты саны белгісіз, кейбір деректерге қарағанда 1000-ға жетеді. Кейбір мәліметтер 1920 жылдан бастап екінші дүниежүзілік соғысқа кейінде сот шешімінсіз 30 000-ға жуық адам атылып осы зиратқа көмілген деп көрсетеді. Бұл туралы конференцияға қатысқан Башқұртстан елінің тарихшысы Роза Гафарқызы атап өтті.
1920 жылдарын соңындағы советтік жұмдастыру науқаны кезінде 25500 шаруа малынан айырылған, 22500 шаруа Сібірге айдалған, 32000 адам елдің солтүстігіне жер аударылып, 30000-ға жуық адам арналы поселкелерге орналастырылған. Саяси қуғын-сүргін жылдары Башқұртстанда барлығы 20293 адам қуғын-сүргінге ұшырап атылған, көп жылға сотталып, саяси лагерлерге жіберілген. Нығметжан Қожабекұлы қиылыда қиын кезеңді бала жасында көзімен көрген, ол Угалки ауылының тұрғыны, ғылыми конференция қатысқан ақсақал балалығының куәсі болған оқиғалармен бөлісті. Сол тұтқыншылар сеткен үште тұратын, барғанатада қарап, сеткен асып қарап тұратын. Сол бала кезінде сол есінде қалды. А бертін келе сол жер есінде сол көрсеткен шелерін сол. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөнінде көптеген тарихи еңбек бар, бірақ ең алғаш болып осы мәселені көтерген белгілі қайраткер Жұмабек Тәшенов. Конференцияға қатысқан тарихшылардың ортақ ойы осыған саяды. Ал тәуелсіздік алған тұста арнайы комиссия құрылып, процесс әрі қарай жалғасын тапқан. Тәуелсіздік қарсаңында осы саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау жөнінде мәселені Геннадий Колбиннің алдына қойып, соны батыл көтерген Өзбекәлі Жәнібеков деген қайраткер болды. Сол Өзбекәлі Жәнібековтің қайраткерлігінің соның мәселені күн тәртібіне қоя білуінің нәтижесінде 90 жылдардағы тәуелсіздіктің басындағы саяси қуғын-сүргін ұшыраған азаматтарды ақтау шаралары жұмыс жасап, сол уақытта парламенттік деңгейде комиссия құрылып, оған саясаткерлер, заңгерлер, тарихшылар барлығы қатысқан. Конференция қорытындысы бойынша бірнеше пікір айтылып, ортақ ұсыныс қаралды. Мәселен, тарихи орындарға естелік тас қойып, маңын қоршау, ұжымдық монографиялар мен құжаттар жинағын жарыққа шығару, сондай-ақ туристік маршрут дайындап, тарихи танымдық фильмде түсіру жоспары да бар.